بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقن الله تنقلومين حافظ إمام عبد الحي اللكنوي رحمه الله تعالى محمد بن حسن الشيباني رواية من بلغان موطأ كتابنا немесе муатта кітабының хадистерінің түсініктемесін оқуды бастаймыз иншаллаху тағала. Алдыңғы сабақтардың түгелі кіріспе болды, және де соңғы сабақта біздер оразаның анықтамасын алдық, яғни сиям сөзінің анықтамасын алдық, және де сол анықтаманы талқыладық. Бүгін болатын болса, Аллахтың қалауымен иншаллаху тағала кітаптың өзіне кіреміз. Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани рахимахуллаху тағала өзінің риуаятын, Муатта кітабының риуаятын бірінші бабы айтады: бабу сауми ли руятил хилали вал ифтару ли руятихи деп айтады. Баб оразаны жаңа ай туған кезде, жаңа ай туылған кезде көрінсе, сол кезде ораза басталады да, және де ораза Шауал айының жаңа ай туылған кезде сол ай көрінетін болса, сол кезде ораза бітеді, яғни Рамазан айы бітеді. Яғни Рамазан айының басталуы мен бітуі хилалды көрумен басталады да, хилалды көрумен бітеді. Хилал дегеніміз ол жаңа айдың туылуы, жаңа айдың туылуы. Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани рахимахуллаху тағала бұл бапта Маликтан риуаят қылған хадисін келтіреді. Айтады: Ахбарана Маликун, қала хаддасана Нафиун, ва Абдулла ибн Динар, ан ибн Умар радиаллаху анхума, анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллама закара Рамадан, фақала ла тасуму хатта тарау л-хилал, ва ла туфтиру хатта тарауху, фаин гумма алейкум фақдуру лаху. Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани имам Маликтің иснадымен пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям хадисін келтіреді. Бұл хадисті Ибн Умар радиаллаху анхума, яғни Абдулла ибн Умар радиаллаху анхума риуаят қылады. Бұл жерде пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям Рамазан айын айтып нақылдайды: ла тасуму хатта тараул хилал, жаңа айды көрмейінше оразаны бастамаңдар, ва ла туфтиру хатта тарауху, және де жаңа айды, яғни Шауал айының жаңа айын көрмейінше оразаны тоқтатпаңдар деп айтады. Яғни Рамазан айының оразасын тоқтатпаңдар дейді. Фаин гумма алейкум фақдуру лаху. Ал егерде түнде, егерде сендер айды қараған кезде аспанда не бұлт, немесе шаң, немесе басқа да бір табиғи құбылыстар болып, сендер жаңа айды көрмей қалатын болсаңыз, фақдуру лаху деп айтады. Онда тақдир қылыңыз деп айтады. Тақдир қылыңыз. Бұл сөздің мағыналары әртүрлі, бірақ дұрысырақ пікір бойынша тақдир қылыңыз деген не? Шабан айын толықтырыңыз деген сөз. Шабан айын толықтырыңыз. Яғни 29-шы түні қарайсыз, 29-шы түні ай көрінбесе, жаңа ай көрінбесе, онда Шабан айын толықтырасыз. 30 күн қылып, 30 күн біткеннен кейін оразаны бастайсыз, Рамазан айын бастайсыз дейді. Мухаммад айтады, яғни Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани рахимахуллаху тағала айтады: ва бихада наъхуз. Бұл хадистің мағынасын біз аламыз деп айтады. Яғни бұл хадистің мағынасын біздер аламыз деп айтады. Ва хуа қаулу Аби Ханифата рахимахуллах. Және де бұл Абу Ханифаның пікірі деп Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани айтады рахимахуллаху тағала. Енді бұл хадистің түсініктемесіне келетін болсақ, Абдул-Хай ал-Лакнауи рахимахуллах айтады: хилал деген сөз араб тілінің мамандары айтқандай, хилал деген сөз бұл ай. Қашан? Яғни айдың басындағы ай дейді. Яғни жаңа ай кіргендегі аспандағы ай сол хилал деп аталады оны. Түсінікті ме? Немесе 27-28
айдың 27-28 жұлдызында болатын айды хилал деп айтады, арабтар деп айтады. Түсінікті ма? Ал басқа күндегі айлар арабша әл-қомар болады. Қомар деп айтылады. Және де бұл жерде Ибн Умар радиаллаху анхуман дейді, «Закара Рамадан» деп айтады. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам Рамазанды еске түсіріп, бана хадисін айтты деп айтып жатыр. Бұл жерден Абдул-Хай ал-Лакнауи айтады, бұл жерде Рамазан деп айтуға болатына дәлел бар деп айтады. Яғни Рамазан айы деп айтпайық, яғни айы деген сөзді қоспайық, тек қана Рамазан сөзімен шектелуге болатынын айтып жатыр. Неге оны айтып жатыр? Себебі кейбір ғалымдар өйтіп айтуға болмайды деп айтқан. Бұлар имам Маликтің шәкірттері. Имам Маликтің мазхабында Рамазан кірді, Рамазан келді деп айтуға болмайды. Тек қана Рамазан айы келді, Рамазан айы шықты, Рамазан айы басталды деп айту керек. Рамазан келді, Рамазан басталды деп айтуға болмайды екен имам Маликтің мазхабы бойынша. Неге дейді? Себебі бір хадис келген дейді. Бұл хадисте пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам алды деп айтқан: «Ла тақулу Рамадан, фа инна Рамадан исмун мин асмаиллахи, валакин қулу шахру Рамадан» деп айтады. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам алды деп айтады, Рамазан деп айтпаңдар деп айтады. Себебі Рамазан бұл Аллахтың есімдерінен деп айтады. Сондықтан шахру Рамадан, Рамазан айы деп айтыңдар деп айтқан пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам. Бірақ Абдул-Хай ал-Лакнауи рахимахуллаху тааля бұл хадистен алды деп айтады, ахраджаху Ибн Ади фил камил ва даафаху деп айтады. Бұл хадисті Ибн Ади деген ғалым бар. Сол Ибн Адидің Камил фи дуафа деген кітабы бар. Камил фи дуафа деген не ол? Әлсіз риуаятшыларды жинаған кітап, және де сол әлсіз риуаятшылардың әлсіз хадистерін жинаған кітап. Сол жерде келтіріп Ибн Ади бұл хадисті даиф деп айтқан, бұл хадисті әлсіз деп айтқан. Сондықтан бұл хадис әлсіз болып есептеледі. Басқа бір мазхаб бойынша бұны Ибн ал-Бақилани айтады. Рамазан деп шектелуге егерде бір сөйлемде Рамазан айы екендігі білінетін болса, мағынадан, сөйлемнің мағынасынан, сөйлемнің контекстінен бұл Рамазан айын меңзеп тұрғанын білінетін болсақ дейді, ол кезде Рамазан деп айтуға болады. Ал егерде бұл контекстің ішінде немесе сөйлемнің ішінде Рамазан деген сөзден Рамазан айы түсіндірілмейтін болса, оны Рамазан деп шектелуге болмайды, алайда Рамазан айы деп айту керек деп айтқан кім? Әл-Бақилани. Және де бұл көптеген Шафи мазхабының ғалымдарының сөзі, пікірі екен. Бірақ та Хафиз ан-Науави рахимахуллаху тааля нағыл деп айтады, яғни бұны Абдул-Хай ал-Лакнауи келтіріп жатыр. Хафиз ан-Науави нағыл деді, «Вал мазхабани фасидан». Бұл екі мазхаб дұрыс емес мазхаб деп айтады. «Лианнал караха иннама тасбуту биннахи шар». Себебі бір нәрсені болмайды деп айту, яғни харам немесе макрух деп айту, бұл тек қана бір дәлелмен болады. «Валам ясбут фихи нахи» дейді. Ал бұл жерде ешқандай бір дәлел жоқ деп айтады Хафиз ан-Науави. Сондықтан кім айтады? Абдул-Хай ал-Лакнауи айтады, «Ла ясиху қаулухум иннаху исмулла». Сондықтан адамдардың Аллахтың атынан Рамазан деген ат бар деп айтуы дұрыс емес деп айтады. Яғни Аллахтың Рамазан деген аты жоқ. «Лианнаху жаа фихи асарун даиф». Себебі манағы айтқандай бұл хадис әлсіз хадис деп айтады. Және де айтады, «Ва асмауллахи тауқифиятун ла тутлақу илля бидалил» деп айтады. Және де бұл жерде бізге Аллах субханаху ва тааляның есімдеріне байланысты қағиданы айтып жатыр. Қандай қағида? Асмауллахи тауқифия. Аллахтың есім сипаттары тауқифи. Тауқифи деген не? Тауқифи бұл есімдерді немесе Аллахтың сипаттары, немесе Аллахтың іс-қимылдарын бекіту үшін бізге шариғаттан дәлел керек. Немесе аяттан, немесе хадистен. Яғни тауқиф деген тоқтау. Неге тоқтау? Насқа, яғни аятқа немесе хадиске тоқтау. Және бұны ғалымдар ол айтады, асмауллахи тауқифия, яғни Аллахтың есім сипаттары тауқифи, яғни дәлелге тоқталатын нәрсе. Ла тутлақу илля бидалилин сахих. Бұларды бір нәрсені Аллахтың есімі деп айту үшін, немесе Аллахтың сипаты деп айту үшін, немесе Аллахтың іс-қимылы деп айту үшін,
немесе бір есімді Аллахтың есімі емес, немесе сипатты Аллахтың сипаты емес, немесе Аллахтың іс-қимылы емес деп айту үшін бізге шариғаттан дәлел керек деп бізге кім айтып жатыр? Абдул-Хай Ал-Лакнауи рахимахуллаху та'ала Ал-Ханафи. Және де бұл қағидаға келетін болсақ, яғни асмауллахи тауқифия деген қағидаға келетін болсақ, неге ол олай қаяқтан алынған? Бұны ең бірінші болып айтқан бұл Аль-Хаттаби деген ғалым рахимахулла, Шафии мазхабының ғалымы және де үлкен имамдардың бірі. Ол хижри санақ бойынша 388 жылға қайтыс болған рахимахуллаху та'ала. Ол кісі өзінің Ша'ну дуа деген кітабында осы қағиданы келтіреді. Нал деп айтады: асмауллахи тауқифия. Аллахтың есім сипаты тауқифи, есімдері тауқифи. Яғни не деген сөз? Яғни ла маджала лил ақли фиха. Бұл жерде ақылдың ичтихадына орын жоқ деп айтып тұр. Яғни ақылмен ойланып, Аллахтың осында есімі бар, немесе есімі жоқ, немесе сипаты бар, немесе сипаты жоқ, немесе іс-қимылы бар, немесе іс-қимылы жоқ деп біздің ақылымыз оны айта алмайды. Неге? Ғалымдар айтады, себебі біз Аллахты көрмедік. Екіншіден, біз Аллахқа ұқсайтын нәрсені көрмедік. Және үшінші, бізде қалатын жол бұл шыншыл адамның хабары. Яғни бір нәрсенің рас еместігін білу үшін біз үш түрлі жол бар бізде. Үш түрлі жол бар. Біріншісі, не соны көру керек біз өзіміздің көзімізбен. Екіншісі, немесе соған ұқсайтын нәрсе көру керекпіз. Үшіншісі, шыншыл адамның хабары бар. Ал Аллахтың есім сипаттары, Аллахтың заты, яғни мәні, тәні, Аллахтың іс-қимылы және де есімдері мен сипаты біз білу үшін бізде бірінші жол бар ма? Аллахты көрдік па? Көрмедік. Екінші жол бар ма? Аллахқа ұқсайтын нәрсені көрдік па? Көрмедік, себебі Аллахқа ұқсайтын нәрсе жоқ. Және де үшінші қалған нәрсе бұл шыншылдың хабары. Ол хабар Құран мен сүннеттегі хабар. Бұл хабар Құран мен сүннеттегі хабар, және де ол хабардың шыншылдығында ешқандай бір күмән, күдік жоқ. Сондықтан біздер нал деп айтамыз: асмауллахи тауқифия. Аллахтың есім сипаттары тауқифи, яғни не нәрсеге тоқталады? Сахих дәлелдерге, аяттар мен хадистерге тоқталады. Және де ақыл бұл жерде ешқандай иштихад жасай алмайды деп кім айтады? Хаттаби рахимахуллаху та'ала. Және де бұл сөзді Абдул-Хай Ал-Лакнауи Ал-Ханафи рахимахуллаху та'ала келтіріп, сол қағиданы бізге үйретіп кетіп жатыр. Және де оны неге біз айтамыз? Неге Аллах субханала та'ала есім сипаттары туралы ақылмен сөйлеуге болмайды, немесе қияспен, аналогиямен, егерде адамда мынандай болатын болса, Аллахта да мынандай болу керек деп айтуға болмайтыны неге? Себебі бұл нәрсенің түгелі ақыл біле алмайды. Ақыл біле алмайды. Ғайби нәрселерді ақыл біле алмайды. Сондықтан ғайби нәрселерге келген кезде біздер тек қана Құран мен сүннеттен болған жаңағыдай сахих дәлелдерді ғана алып қабылдап өзіміз сенімімізге аламыз. Және де егерде біз Құран мен сүннетті тастап ақылмен бұл мәселеде сөйлейтін болсақ, біздер Аллахтың дінінде ілімсіз сөйлеген адам боламыз. Себебі Аллах субханала та'ала нағыл деп айтады: «Вала тақфу ма лайса лака бихи илм, инна сам'a вал басара вал фуада куллу улаика кана анху мас'ула» деп айтады. Сен өзіңде ілім жоқ нәрсеге ерме деп айтады. Өзіңде ілім жоқ нәрсе туралы сөйлеме деп айтады Аллах субханала та'ала Исра сүресінде. Себебі сенің көзің, сенің құлағың және де сенің жүрегің ертең қиямет күні сұралады. Ілімсіз сөйлеген болсаң, сен сұраласың деп тұр Аллах субханала та'ала. Басқа аятта Аллах субханала та'ала нал деді: «Құл иннама харрама рабби ал-фауахиша ма захара минху ва ма батан, вал исма вал бағия биғайри хақ, ва ан тушрику биллахи ма лам юназзил бихи султана, ва ан тақулу аля Аллахи ма ла та'ламун» деп А'раф сүресінде айтады. Ей Мұхаммад, оларға айт, сендердің раббыларың сендерге жаман қылықтарды тыйым салды сендерге. Ол жаман қылықтар жасырын жасалынатын болса да, немесе жариялы түрде жасалынатын болса дейді. Және де күнәларды сендерге тыйым салды Аллах субханала та'ала. Және де ақысыз зұлымдық жасауды Аллах субханала та'ала тыйым салды деп айтады. Және де қараңыз, бұл жерде ғалымдар айтады, ретпен келе жатыр. Яғни күнәсінің дәрежесі кішірек күнәлардан бастап, дәрежесі үлкенірек күнәларға көшіп бара жатыр.
яғни бірінші жай күнәлардан бастады, екінші үлкен күнәларды айтты, содан кейін зұлымдықты айтты, басқа адамдарға жасайтын зұлымдықты, содан кейін ал дейді, және де сендердің Раббыларың сендерге нені тыйым салды деп айтады, Аллахқа серік қосуды тыйым салды. Неге? Себебі ол нәрсеге ешбір дәлел жоқ. Сондықтан қандай да бір адам Аллахтан басқа біреуден дұға қылатын болса, Аллахтан басқа біреуге ғибадат қылатын болса, Аллахтан басқа біреуге құлшылық қылатын болса, бұл адамның ешқандай дәлелі жоқ. Бұл адамға логикалық түрде әрбір адам жауап бере алады. Себебі сен құлшылық қылып жатқан нәрсе Аллахтан басқа, ол періште болсын, ол пұт болсын, ол әулие болсын, жаратты ма сені? Саған ризық бере ма? Сені тірілте ма? Сені өлтіре ма? Оның бір мүлкісі кең нәрсе ма? Саған мейірімділік таныта ала ма? Немесе ол сен сияқты махлуқ жаратылыс па? Немесе ол сен сияқты өледі, оның несі бар? Ажалы бар ма? Әрине оның ажалы бар. Және ол жаратылыс. Және де ол мұқтаж. Және де оған ол сен сияқты тамаққа мұқтаж, суға мұқтаж, ұйқыға мұқтаж. Оның күш қуаты дәл сен сияқты. Сондықтан қалай сен оған құлшылық қыласың? Сондықтан Аллахтың алдында айтады: "Уан тушрику биллахи ма лам юназзил бихи султана". Сендерге Раббыларың тыйым салған нәрселердің ішінде сендерге дәлел түсірмеген ширкті тыйым салды. Аллахқа серік қосуды тыйым салды деп айтады. Неге? Себебі дәлел жоқ. Ешқалай қаншама іздесек те дәлел таба алмаймыз деп тұр. Түсіндің ба? Және де ең соңғы нәрсе, "Ва ан тақулу аля Аллахи ма ла та'ламун" деп айтады. Және де Аллах туралы білмейтін нәрсе, білімсіз сөйлеуді тыйым салды. Аллах туралы білімсіз сөйлеуді тыйым салды. Қараңыз. Сондықтан кейбір ғалымдар айтады, Аллахтың дінінде және де Аллахтың затында, есім сипаттарында білімсіз сөйлеу ширктен де үлкен дейді, күнәсі. Дәрежесі ширктен де үлкен. Неге? Себебі Аллахтың дінінде ілімсіз сөйлеу, яғни ширк, Аллахтың дінінде білімсіз сөйлеу. Немесе ширк бұл Аллахтың есім сипаттарында білімсіз сөйлеу болып есептеледі. Яғни ол Аллахтың дінінде және де Аллах туралы білімсіз сөйлеудің бір бөлігі бұл ширк болып есептеледі. Түсінікті ма? Сондықтан егер де біз Аллахтың затында, тәнінде, есім сипаттарында, іс-қимылдарында өзіміздің ақылымызға сүйеніп сөйлейтін болсақ, бұл осы аяттарға кіріп кетеміз деп Хаттаби айтып отыр. Ол осы қағида. Қай қағида? Аллахтың есім сипаты тауқифи. Аллахтың есім сипаттары тауқифи, яғни Аллахтың есім сипаттарын білу үшін біздер ашық, анық Құран мен сүннеттен дәлелге сүйену керекпіз, және де ақылымызды ол жерде жұмсау бізге тыйым салынған. Бұны Абдул-Хай Ал-Лакнауи рахимахуллаху таала Ал-Ханафи бізде осы жерде бекітіп отыр. Неге? Себебі бізде кейбір ғалымдар, кейбір адамдар Рамазан деген Аллахтың аты деп айтқан. Бірақ ол олай емес деп тұр Абдул-Хай Ал-Лакнауи. Неге? Бізде хадис әлсіз, ал Аллахтың есім сипаттарын бекіту үшін бізге мына қағидаға келу керекпіз, яғни не? Дәлел күшті болу керек, немесе аяттан, немесе дұрыс күшті қуатпен, яғни сахи жолмен келген сүннет хадис болу керек. Арғара айтады Абдул-Хай Ал-Лакнауи бұл хадисті түсіндіре отыра, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам сөзі хатта тараул хилал, яғни ораза, Рамазан айын бастамаңыз, оразаны бастамаңыз, жаңа айды көрмейінше деп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам айтты ғой. Сол сөз туралы Абдул-Хай Ал-Лакнауи айтады: "Яджибу алян наси кифаятан ан ялтамису хилал Рамадан йоум ат-таси' вал-20 мин Шаъбан, лианнаху қад якуну нақисан насса алейхи шурун булали фи марақи ал-фалах" деп айтады. Яғни айтады, адамдарға ваджибул кифаи болады. Яғни бізде ваджибтің екі түрі бар. Яғни орындаушыға байланысты ваджибті екіге бөлуге болады. Ваджиб деген, яғни міндетті түрде орындалу керек іс-әрекеттер шариғатта. Соның екі түрі бар. Біреуі ваджибул айн, яғни әр адамның басында тұрған ваджиб, парыз. Бұл мысалы намаз оқу, ораза ұстау, хадж жасау, яғни жағдайы бар адамға, зекет егерде жаңағындай оның малы бар адам, яғни ақшасы бар адамға, және де мысалы әке-шешелерге жақсылық жасау, немесе бала-шағаны тәрбиелеу, ол не? Әрбір адамның мойнындағы борышы, парызы. Осы не? Ваджибул айн деп аталады шариғатта. Және де ваджибул кифая бар. Ваджибул кифая деген не? Жамағат, яғни бір қаланың жамағатын ішінен
кішкене бір топ адам орындайтын болса, қалған адамдардың үстінен күнәсі түседі. Яғни мұсылмандардың арасында бір топ адам оны орындайтын болса, ол кезде қалған мұсылмандардың мойнынан түседі. Бұл не? Уаджибул кифая. Ол айтады, 29-шы түні, Шабанның 29-шы түні айды қарау, айды іздеу аспандан, бұл уаджибул кифая деп айтады Абдул Хай ал-Лакнауи, Ханафи ғалымы. Яғни ол календарға сүйенеміз деп тұрған жоқ. Немесе жаңағындай астрономический есептеулерге сүйенеміз деп тұрған жоқ. Ол нағыл деп тұр, айды қараймыз деп тұр. Себебі хадисте келіп тұр. Хатта тараул хилалді көрмейінше. Және де манаға айтқандай Мухаммад Хасан аш-Шайбанин ал деп айтады. Уабихи нахузу, біз осы хадистің мағынасын аламыз деп айтты. Және де бұл уахуа қаулу Аби Ханифа деп айтты. Бұл сөз Абу Ханифаның сөзі деп айтты. Сондықтан бұл Ханафи мазхабы. Ханафи мазхабында календарға сүйену деген жоқ. Ханафи мазхабында айды қарау керек. Сондықтан ол айтады, яғни Абдул Хай ал-Лакнауи 29-шы түні Шабанның айды қарау уаджибул кифая. Мұсылмандардың арасында бір топ адам оны орындау керек деп айтады. Орындау керек айтады. Неге? Себебі Шабан нақис болуы мүмкін. Яғни Шабан 29 күннен тұру мүмкін. Себебі пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам басқа хадисінде нақыл деп айтады. Аш-шахру 29 ау 30 деп айтады. Бір ай 29 күннен тұрады, не 30 күннен тұрады. Яғни жаңағындай ай күнтізбесі бойынша, яғни айдың жыл санағымен бойынша бір ай 29 күннен немесе 30 күннен тұрады. Яғни ол жерде күннің жаңағындай жыл санағымен күнтізбесі бойынша 30, 31, 28 күн болуы мүмкін болатын болса, бір жылда немесе 28 күн немесе 29 күн болатын болса, февраль айын олар сөйтіп айтады. Айдың күнтізбесі бойынша бір айдың ішіне не 29 немесе 30 күн болады. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам айтқанда. Сондықтан Абдул Хай ал-Лакнауи нағыл деп айтады, Шабан 29-шы түні шығып, адамдар айды қарау керек деп айтады. Уаджибул кифая, яғни мұсылмандардың арасында бір топ адам оны орындау керек деп айтады. Егер де ай көрінетін болса, онда келесі күні біздер Рамазан деп айтып, сол күннен бастап ораза ұстаймыз деді. Егер ай көрінбейтін болса, онда Шабанды толықтырып 30 күн қыламыз да, содан кейін 30 күн өткеннен кейін бірінші Рамазаннан бастаймыз деп Абдул Хай ал-Лакнауи айтып отыр. Және де насса алейхи, яғни бұл Ханафи мазхабынан деп Шурумбулали рахимахулла, ол Мысырдың ғалымы, Ханафи ғалымы, фақихы 1069 жылға қайтыс болған рахимахуллаху тааля Хасан ибн Аммар өзінің Мароқи аль-Фалах кітабында айтқан. Және де وهذا معنى قول القدوري ينبغي للناس أن يلتمسوا الهلال يوم 29 كما فسره ابن الهمام في فتح القدير деп айтады. Яғни Абдул Хай ал-Лакнауи айтады. Және де бұл Қадури, өзіңіз білесіз, Мұхтасар аль-Қадури, яғни Ханафи мазхабының кішкентай кітаптарының бірі, біз алдында айтып кеткендей, Қадури ол кісі 428 жылға қайтыс болған, рахимахуллаху тааля, хижри санақ бойынша. Ол кісінің сөзі бар дейді, ол нағыл дейді, адамдарға 29-шы түні айды іздеп аспаннан қарау парыз деп кім айтқан? Қадури айтқан. Және де ол осылайша оны кім қолдаған? Ибн Хумам, яғни Ханафи ғалымдарынан Фатхул Қадир кітабында осы нәрсені қолдаған. Яғни бұл Ханафи мазхабы. Ханафи мазхабында Шабан 29-шы түнде адамдар шығып айды қарау керек. Және ол нәрсеге дәлел. Яғни Ханафилер қандай дәлелге сүйенді? Ханафилер ауадан алмады оны. Ол айтады, Ибн Умардың хадисі, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам нағыл деп айтады, аш-шахру 29 лейла. Бір ай 29 түннен тұру мүмкін деп айтады. Фала тасуму хатта тарауху дейді. Сендер оразаны бастамаңдар айды көрмейінше деп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам айтады. Фаин гумма алейкум фаакмилул иддата 30 деп айтады. Егерде аймен сендердің араңызда бір тосқауыл болып қалса, немесе бұлт, немесе шаң, немесе тұман болып қалатын болса, фаакмилул иддата 30 деп айтады. Онда Шабан айын 30 күнге толықтырыңдар деп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам айтады. Және де бұл хадистен алынатын пайдалардан кім Абдул Хай ал-Лакнауи айтады, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам айтқан сөзі фақдуру лаху, яғни айды толығымен толықтырыңдар деген. Бұл жерден алынатын пайда, бізде қағида бар. Уахуа бақау шейи аля ма кана. Яғни бір нәрсе өзінің негізінде қала береді дейді. Бір нәрсе өзінің негізінде қала береді. Яғни бұны қалай түсінеміз? Мысалы, сіздер дәрет алдыңыз.
сөйттіңіз да фаджр намазын, яғни таң намазын оқыдыңыз да, сөйтіп жұмысқа кеттіңіз, жұмыс жасап жүріп, зухрдың уақытысы келген кезде, бес намазының уақытысы келгенде, сіздің есіңізде жоқ. Дәретіңіз бар ма, жоқ па? Дәрет бұзылды ма, бұзылмады? Иә, дәрет алғаныңыз есіңізде бар, фаджрдың уақытысында, таң намазында. Бірақ та дәрет бұзылды ма, бұзылмады ма? Сол есіңізде жоқ. Осы жерде ғалымдар айтады, бізде қағида ал-аслу бақау шей аля макана. Яғни негіз сен бір нәрседе болған болсаң, сол негізде қала бересің. Сол негізді бұзатын дәлел келмейінше. Яғни есіңе дәретін бұзылды деген нәрсе келмейінше, сен өзіңнің негізінде қала бересің. Қандай негізде? Менің дәретім бар деп. Дәл сол сияқты осы жерде 29-шы күн түн қарадық айды көрмедік. Бізде негіз қалады. Қандай негіз? Ай 30 күннен тұрады деген негізде қалады. Сондықтан біз сол негізде қалып, айды Шабан айын 30 күнмен толықтырып, ары қарай Рамазанды бастаймыз. Ал 30 күнді не нәрсе бұзады? Егер 29-шы түні біз айды көретін болсақ, 29-шы күні біздер айды көретін болсақ. Сондықтан бұл хадистің түсінігінде ғалымдар, яғни бұл жердегі сөз бар ғой, фахдуру лаху, яғни тақдыр қылындар деген, яғни есептеңдер деген сөзді ғалымдар әртүрлі түсінген. Кейбір ғалымдар, Ахмад ибн Хамбал сияқты ғалымдар, және де оның алдында сахабалардың ішінен Ибн Умар радиаллаху анху фахдуру лаху дегенді қалай түсінді білесіз ба? Ол айтады, фахдуру лаху, егерде сендер және де айды көруден бір тосқауыл болып қалса, яғни тұман немесе бұлт болып қалса, Ибн Умар мен Ахмад ибн Хамбал қалай түсінген? Фахдуру лаху, есептеңдер деген сөзді қалай түсінген? Бұлттың артында ай бар деп есептеңдер деп түсінген. Бұлттың артында ай тұр деп есептеңдер деп түсінген. Түсінді ме? Басқа кейбір ғалымдар фахдуру лаху дегенді, яғни санақ жүргізіңдер деп айтқан. Бірақ ғалымдар санақ жүргізіңдер деген сөз, яғни астрономический санақ жүргізіңдер деп айтқан. Астрономиялық санақ жүргізіңдер деп айтқан. Бірақ ғалымдар нағыл деп айтады, бұл астрономиялық санақ жүргізу шариғатта негіз жоқ деп айтады. Бүкіл ғалымдар соны айтады. Яғни сондықтан бұл сөзді шаз деп айтты. Бұл сөзді Ибн Сурейдж айтқан, және де бұны шаз деп. Шаз деген не? Яғни бүкіл көп деген ғалымдардың пікіріне қарама-қарсы ешбір ғалымдар оны қолдамаған сөзді шаз деп айтады шариғатта, араб тілінде. Сондықтан бұл сөз дұрыс емес деп айтады. Ал жумхур аималар, яғни имам Абу Ханифа, имам Малик, имам Шафи, бұлар фахдуру лаху дегенді, есептеңдер деген сөзді қалай түсінген? Шабанды 30 күн қылып толықтырыңдар да, содан кейін Рамазанға кіріңдер деп түсінген. Неге олай түсінген? Себебі басқа хадисте ашық, анық Ибн Умардың хадисінде жаңа оқығандай фаакмилул иддата саласин деп келген. Шабанның күндерін 30 күнге дейін толтырыңдар деп келген. Және де біздер ондай жағдайда жалпы айтылған риуаятты хадисті толығымен түсіндірілген хадиске қайтарып мағынасын түсініп аламыз. Осы жерде біз өстіп түсініп алдық. Және де бұл жерде имам Ахмад қателескен. Бұл жерде ақиқат Абу Ханифа мен, имам Малик пен, имам Шафии мен егерде біздермен айдың арасында бір тосқауыл болатын болса, біз Шабан айының күндерін 30 күн қылып толтырып не істейміз? Сол 30 күнді толтырғаннан кейін Рамазан айын бастаймыз. Енді бұл хадиске байланысты фиқхи мәселелерді қарастыратын болсақ, бұл хадис Ибн Умардан радиаллаху анхума, бұл хадис бірнеше, енді көп мәселелер бар бұл хадиске байланысты. Бірінші мәселе яғни яуму шак деген бар. Күмәнді күн. Яуму шак деген қай күн? Яуму шак деген сол Шабан айының 29-шы түні біздер келіп ораза айының, яғни Рамазан айының айын қараймыз ғой. Сол кезде бізбен айдың арасында бір тосқауыл болып қалса, осы күнді ғалымдар яуму шак деп айтады. Күмәнді күн деп айтады. Осы яуму шак күні ораза ұстауға бола ма, болмай ма деген мәселе бар. Оразаны ұстауға бола ма,
болмай ма деген мәселе бар. Бұл жерде ғалымдар екі пікірге бөлінген. Бірінші ғалымдар бұл жаңағы имам Ахмад рахимахуллаху таала және де оның алдында Ибн Умар айтқандай радиаллаху анхума, бұлар нағыл деп айтады. Бұлар айтады, яуму шак болатын болса, сол күні ораза ұстау керек деп айтады. Сол күні ораза ұстау керек деп айтады. Неге олар оны айтады? Себебі фахдуру лаху деген сөзді олар сөйтіп түсінді. Фахдуру лаху айды бұлттың артында деп ойлаңдар деп түсінді олар. Ал қалған сахабалар болатын болса, және қалған айималар Абу Ханифа, Малик, Шафи, бұлар айтты, жоқ, яуму шак, бұл күмәнді күні ораза ұстауға болмайды деп айтқан. Күмәнді күні ораза ұстауға болмайды. Неге? Себебі пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам басқа хадистерінен алдып айтқан, ла тақаддуму рамадан бисауми яумин ау яумейни деп айтады. Рамазан айының алдында бір күн немесе екі күн бұрын ораза ұстамаңдар деп айтады. Ораза ұстамаңдар. Яғни сол күндер Рамазан айынан болып қалады ау деп қорқып ораза ұстамаңдар деп айтып тұр. Басқа хадисте айтады, ман сома яума шак фақад аса Абал Қасим деп айтады. Бұны Аммар ибн Ясир радиаллаху анхума айтады. Ол нал дейді, ман сома яума шак, кімде-кім күмәнді күні ораза ұстайтын болса, фақад аса Абал Қасим дейді. Абул Қасимді тыңдамаған ондай адам. Абул Қасимнің бұйрығын орындамаған болшады деп айтады. Абул Қасим кім? Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, енді біреу сол яуму шакты ораза ұстады деп айтайық. Содан кейін сол күн шынымен Рамазан айы деп адамдарға әйгілі болды. Яғни ол мысалы 29-шы түні адамдар шықты да айды көрмеді. Себебі не? Аймен біздің арамызда тосқауыл бар. Адамдар көрмеді айды. Сөйтіп кейбір адамдар ұстамады, кейбір адамдар ұстады. Рамазан болып қалады ау деп ұстады. Жаңа имам Ахмадтың, Ибн Умардың сөзіне сүйеніп мысалы, сүйеніп. Содан кейін олар оразаны бастап қойды. Келесі күні бір адам келеді да, басқа ауылдан бір адам келеді да, айтады, мен айды көрдім деп айтады. Сол күн Рамазан күні екенін адамдар біледі. Сол кезде осы яуму шак ораза ұстаған адамдардың оразасы қабыл ма, қабыл емес па деген мәселеде ғалымдардың арасында хилаф бар. Абу Ханифа мен имам Ахмад және де Абу Юсуф пен Мухаммад ибн Хасан және де Аузаи және Суфиян ас-Саури және де Исмаил ибн Улейя, осы ғалымдар, яғни ғалымдар үш пікірге бөлінген. Осы бір топ ғалым, бірінші топ ғалымдар, бұлар Абу Ханифа, Абу Юсуф, Мухаммад Хасан, имам Ахмад, Аузаи, Саури және ибн Улейя, бұлар айтады не? Юджиу дейді. Бұл күннің оразасы оған саналады да, Рамазан айын ораза ұстаған болып есептеледі. Яғни бір күнін ұстаған болып есептеледі деп айтады. Неге? Себебі олар айтады, бұлардың мазхабы бойынша, яғни Абу Ханифаның мазхабы бойынша Рамазан айына ниет керек емес деп айтады. Түсінді ме? Ал қалған ғалымдар, жумхур айималар айтатын болсақ, имам Малик, имам Шафии, бұлар айтады, бұл күні негізі ораза ұстау болмайды дейді. Бірақ адам ұстап қойса дейді, бұл күн оған Рамазан айының оразасын ұстады деген күн болып есептелмейді. Оған нәфіл ораза болып есептеледі. Неге дейді? Себебі ол ниет қоймады деп айтады. Ниет қоймады. Және де ол ниет, яғни Рамазан айының парыз оразасын ұстаймын деген ниет қоймаған ол. Қандай ниет қойған? Мен ол күні татау, яғни мустахаб ораза ұстаймын деп айтқан. Мустахаб ораза ұстаймын. Сондықтан бұлардың пікірі дұрысырақ негізінде. Және де олар айтады, Рамазан айы кіру үшін бізге яқин керек. Яқин, яғни анық, ашық дәлел керек. Манаға айтқандай, манаға қағида бойынша бізде Шаабан негіз. Сол Шаабанның негізін, яғни Шаабан бізде яқин, сол Шаабанның яқинын бұзу үшін бізге басқа яқин керек. Рамазан айы келді деп. А сенде ол яқин болмайтын болса, сен оразаны қалай бастайсың деп олар айтады. Сондықтан бұл күнгі ұстаған ораза нәфіл ораза болып саналады да, бірақ та Рамазан айының оразасын ұстады деп есептелмейді. Ал басқа сахабалар,
Умар радиаллаху анху, Али ибн Мас'уд, Худайфа, Аммар, Абу Хурайра, Ибн Аббас, Анас және табииндердің ішінен Саид ибн Мусайиб, Шаби, Ибн Сирин және басқа көптеген ғалымдар не айтады? Бұл күні ораза ұстауға болмайды. Күдікті, күмәнді күні ораза ұстауға бір бастан болмайды деп айтады. Келесі мәселе, бұл жердегі дұрысырақ пікір, Аллаху алям, дұрысырақ пікір бұл жаңағы сахабалардың, яғни топ сахабалардың пікірі. Бұл ол күні жаңа яуму шак күні ораза бір бастан ұстауға болмайды. Неге? Себебі бұл көптеген хадистерге қарсы. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам айтқандай, ла тақаддаму рамадан бисауми яумин ау яумейн, яғни Рамазан айының алдында бір күн, екі күн бұрын ораза ұстамаңдар, тұтпаңдар деп айтады пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Басқа хадисте, Аммардың хадисіне пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам айтады, ман сома яума шак фақад асо абал қасим деп айтады. Кім күмәнді күні, күдікті күні ораза ұстайтын болса, бұл адам Абу Қасимге бойұсынбады деп, яғни пайғамбар Мұхаммадқа бойұсынбады деп айтады. Келесі мәселе. Айды неше адам көру керек? Айды неше адам көру керек? Бұл жерде бізге керек болатын нәрсе бұл иджма. Біріншіден, ғалымдардың арасында бір ауыздан келіскен мәселе бар. Бұл қандай мәселе? Шауал айының, яғни Рамазаннан кейінгі келетін айдың, яғни жаңа айының туылуын екі әділетті, яғни әділетті деген сенімді адам көру керек. Екі сенімді адам көру керек. Шауал айының жаңа туылған айын екі сенімді адам көру керек екен. Бұл жерде иджма, бүкіл ғалымдар бір ауыздан келіскен. Сахабаларда, аиматул арба, 4 имамдарда бұл жерден бір ауыздан келіскен. Ал енді Рамазан айының жаңа туылған айын көруге жаңағыдай бірнеше адам көру керек па, немесе бір адамның куәлігі жеткілікті ме деген мәселе бар. Бұл жерде ғалымдар 4 пікірге бөлінген. Бірінші пікір бұл имам Маликтің, және де Суфиян ас-Сауридің, және де Аузаи, және де Лейс ибн Саад, және де басқа ғалымдардың пікірі, болар айтады, екі адам көру керек. Екі сенімді адам Рамазан айының жаңа туылған айын көру керек деп айтады. Олар көрмесе Рамазан айын біз бастамаймыз, оразаны бастамаймыз деп айтады. Және де бұл пікір тағы да имам Шафидің бір риуаяты. Яғни имам Шафи біресе мына пікірде болған, біресе қазір айтамыз басқа пікірде болған. Екінші пікір бұл имам Шафидің екінші пікірі. Ол дағы деп айтады, бір адам көрсе жеткілікті. Рамазан айының жаңа туылған айын бір адам көрсе жеткілікті деп имам Шафи айтқан. Абу Ханифа және де ханафилер бұлар нағыл деп айтқан, егер де күн бұлтты болатын болса, немесе тұманды болатын болса, ол кезде бір адам көрсе жеткілікті деп айтады. Бір адам көрсе жеткілікті. Ал егер де түн ашық болатын болса, аспан ашық болатын болса, бұлт жоқ, тұман жоқ, шаң жоқ болатын болса, ол кезде көп адам көру керек дейді. Көп адам көру керек. Қалай көп адам көрмей, бір адам қалай көреді деп айтады олар. Төртінші пікір ол имам Ахмадтың пікірі. Ол айтады, бір адамның көруі жеткілікті деп айтады. Бір адамның көруі жеткілікті. Бірақ та оның куәлігі қабылданбай қалса, мысалы имам немесе жаңағыдай қазы немесе патша бұның куәлігін қабылдамады, немесе мұсылмандар бұның куәлігін қабылдамады. Ол кезде ол өзіне парыз болады, болады, және де адамдарға оған сеніп негізінде ораза парыз болады. Бірақ имам қабылдамаса, бұл жерде имамға еру, яғни патшаға еру парыз болады, адамдарға парыз болады. Бұл жердегі дұрысырақ пікір, Аллаху алям, бұл жердегі дұрысырақ пікір, бұл имам Шафи мен имам Ахмадтың пікірі, бір адамның, яғни Рамазан айының кіруіне бір адамның куәлігі жеткілікті. Неге дейтін болсақ, себебі бізде Абу Дауудтың сунан жинағында хадис келеді, Ибн Умар радиаллаху анхума айтады, тара ан-насул хилал деп айтады. Адамдар сол 29 түні шығып айды қарады дейді, аспаннан дейді. Ешкім көрмеді, мен көріп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам келіп айтқан кезде, ол дейді, фасома ва амран наса бис-сиям деп айтады. Ол ораза ұстады, қалған адамдарды ораза ұстауға бұйырды деп пайғамбар Мұхаммад Ибн Умар радиаллаху анхума айтады. Және де бір адам, яғни егерде ол жаңағыдай сенімсіз адам болатын болса деп айтады олар, яғни имам Шафи мен имам Ахмад, яғни Шафи мазхабы мен Хамбали мазхабындағы адамдар айтады, егер бір адам сенімсіз болатын болса, ол ораза ұстағысы келмейді ғой дейді. Ол айды көрсе де ол жасырар еді. Дұрыс па? Не істейді? Ол ораза ұстағысы келмейді, сенімді адам, себебі ол діндар адам болмайды.
яғни сенімсіз адам, діндар адам болмайды. Ал ол келіп мен айды көрдім деп айтып тұрса, бұл ол сенімді адам, оның сенімділігіне дәлел, және оның діндар екеніне дәлел. Сондықтан біз оның куәлігін қабылдаймыз деп айтады. Келесі мәселе ғалымдардың арасында бұл Ибн Абдул-Бардың айтқан мәселелері. Ол айтады, ғалымдардың арасында егер де бір адам Рамазанның жаңа айын туылғанын көретін болса, және де оның куәлігін адамдар қабылдамай қойды, немесе жаңағындай патша қабылдамаған болатын болса, бірақ ол өзі көрді. Бұл жерде ғалымдардың арасында ешбір келіспеушілік жоқ. Бұл адам ораза ұстай берсе болады деген мәселеде ешқандай бір келіспеушілік жоқ деп айтады Ибн Абдул-Бар рахимахуллаху тағала. Келесі мәселе, егер де бір адам, біз айттық, Шауал айының жаңа айының туылуына 2 адам куәлік беру керек екенін шарт. Бұл ижма, бір ауыздан келіскен сөз. Егер де енді бір адам көрді, Шауалдың айын бір адам көрді, Рамазаннан кейінгі айын, жаңа туылған айын бір адам көрді. Ол кезде қалай болады дейтін болсақ, бұл жерде ғалымдар 4 пікірге бөлінген. Бірінші пікір имам Шафиидің және Хасан ибн Хайдың пікірі, бұл адам ораза ұстамайды деп айтады. Бұл адам ораза ұстамайды деп айтады. Себебі ол айды көрді деп айтады. Және де бұлармен бірге имам Шафии бар. Бірақ имам Шафии айтады, бұның ораза ұстамаған жасырған дұрыс дейді. Себебі адамдар ол туралы жаман ойлауы мүмкін дейді. Күнә жасап жатыр, оразаны ұстамай жүр деп ойлауы мүмкін дейді. Имам Малик, Абу Ханифа және де Суфиян ас-Саури рахимахумулла бұлар айтады, ла юфтиру лит-тухма дейді. Бұл аузын ашпайды дейді. Ораза ұстап жүре береді дейді. Адамдар ол туралы жаман ойда болмасын деп. Үшінші пікір Шаби және де Ибрахим ан-Нахаи рахимахумуллаху тағала, бұлар табииндер, бұлар айтады, ясуму ма'ан-нас, адамдармен бірге ораза ұстай береді. Бұл негізінен бұлардың сөздері, яғни Шаби мен Нахаидің сөзі, имам Малик пен Абу Ханифа мен Сауридің сөзіне келетін сөз. Ибн Сирин болатын болса, ол айтады, патшамен бірге ұстайды. Егер патша ұстайтын болса, ол да ұстайды. Яғни бұлардың сөздері, яғни соңғы 3 пікір бәрі бір-біріне ұқсас пікірлер, және бір-біріне қарсы болмайтын пікірлер, және де сол пікірлер өте дұрыс пікірлер. Себебі пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям дейді, ас-сауму яума ясумун нас вал фитру яуму юфтирун нас деп айтады. Ораза, адамдар ораза ұстайтын күндер, және де ауыз ашатын күн, яғни оразадан кейінгі уақыт, бұл адамдар аузын ашатын күн деп айтады, фитр жасайтын күн деп айтады. Сондықтан ондай адамдармен бірге ораза ұстағаны дұрыс. Яғни Шауал айының, жаңа туылған айын жалғыз өзі көрді, оның куәлігін қабылдамады, себебі куәлігін қабылдау болмайды, 2 адам көру керек. Ол адам ораза аузын аша ма, аузын ашпай ма деген мәселедегі дұрысырақ пікір, ол адам аузын ашпай, оразасын адамдармен бірге ұстайды. Келесі мәселе, айды көру бір жергілікті мекенге байланысты ма? Немесе бір жергілікті мұсылман елдерінің бір жерінде ай көрінетін болса, басқа бүкіл мұсылмандарға ораза ұстау парыз бола ма деген мәселе. Яғни егер де мысалы Қазақстанда айды көрді, басқа жерде ай көрінбеді. Сол Қазақстанда көрілген аймен бүкіл мұсылман елдері ораза ұстай ма? Немесе тек қана Қазақстанның жеріндегі, немесе Қазақстанның жаңағындай Қазақстанға жақын елдер ғана ұстай ма деген мәселе. Бұл жерде ғалымдар 2 түрлі пікірге бөлінген. Бірінші пікір, бір жерде көретін болса, мұсылман елдерінің бір жерінде ай көрінетін болса, бүкіл мұсылман елдері сол аймен ораза ұстау керек деген. Бұл пікір имам Маликтің бір риуаяты, және де имам Шафиидің пікірі, және де имам Ахмадтың пікірі, және де Лейс ибн Саадтың пікірі. Бұлар айтады, ол егерде бір жерде ай көрінетін болса, бүкіл мұсылман елдеріне ораза ұстау парыз болады деп айтады. Екінші пікірге келетін болсақ, бұл Ханафи мазхабының пікірі, және де имам Маликтің келесі риуаяты, және де бұл Ибн Аббастың пікірі, сахабалардан, Икриманың, табииндердің, Қосим ибн Мухаммад, Салиб ибн Абдилла, Исхақ ибн Рахуя, бұлар айтады, әрбір жергілікті мекеннің өздерінің уақыты бар. Олар өздері егерде ай көретін болса, тек қана сол жергілікті мекенге ораза ұстау парыз болады. Басқа жергілікті мекеннің адамдары
көрмеген болатын болса, олар ораза ұстамайды, олар жаңа Шабан айын толықтырады деп айтады. Бұл пікір дұрысырақ пікір болып есептеледі, және де бұл пікірді Ибн Абдул-Бар рахималлаху тағала, бұл Малики мазхабының үлкен имамы, 463 жылға қайтыс болған, бұл кісі соны сахих деген. Дәлел қандай? Дәлел Ибн Аббас радиаллаху анхума Муауияның заманында Шамда айды көреді. Мединада айды көреді. Сол Мединадан келген адам Шамға келеді, Ибн Аббасқа келеді. Және де айтады, Ибн Аббас одан сұрайды, сендер айды көрдіңдер ме десе, иә, біздер жұма күні ай көрдік деп айтады. Біздер ораза бастадық деп айтады. Ибн Аббас айтады, біздер көрмедік дейді. Біздер міне сенбі күні көрдік, сол сенбі күннен бастаймыз деп айтқан Ибн Аббас радиаллаху анхума. Және бұл хадис, бұл асар, яғни Ибн Аббастың болған оқиғасы сахих асар, оны Абу Дауд рахимахуллаху тағала өзінің Сунан жинағында келтірген. Және де ешбір сахаба осыны біле тұра, Ибн Аббастың осы жасаған ісін біле тұра, ешқайсысы Ибн Аббасқа қарсы болмаған. Ибн Аббасқа сенікі дұрыс емес, неге сен Муауиямен бірге ұстамадың, олар жұма күні көрді, сендер сенбі күні көрдіңдер, неге сен оған бағынбадың деп айтпады. Сондықтан бұны кейбір ғалымдар ижма сукутиге жатқызған. Ижма сукути деген, яғни бір сахаба әйгілі бір сөз айтады, бүкіл жерге жариялап бір сөз айтады, сөйтіп оған ешбір сахаба қарсы шықпаса, бұны ижма сукути деп айтады. Енді келесі мәселе. Шауал айының жаңа туылған айы туралы хабар немесе куәлік кеш жетсе адамдарға. Не істейміз дейді. Яғни адамдар Шауалдың 29-шы түні айды көрді, ай көрінбеді аспанда. Айды қарады, ай аспанда көрінбеді. Сөйтіп келесі 30-шы күні, Рамазан 30-шы күні деп ойлап, олар оразасын бастайды. Сөйтіп бір ауылдан екі адам келеді да, біздер кеше ай көрдік деп айтады. Сенімді адам келіп, біздер ай көрдік. Және оның айтқан сөзін, мысалы, патша қабылдайды, имам қабылдайды, адамдар қабылдайды. Бұл жерде не істейміз? Қалай жасаймыз деген кезде, егерде бұл адамдар бесін намазына дейін келген болса, екі куәгер бесін намазына дейін келген болса, онда ғалымдар бір ауыздан келіскен, адамдар ауыздарын ашады, оразаларын тоқтатады да, сол күні айт намазын оқиды. Бұл ижма. Ибн Абдул-Бар айтқандай, бұл ижма, бір ауыздан келіскен пікір. Ал егерде бұл екі адамның куәлігі және де бұл екі адамның хабары бесін намазынан кейін келген болса, не істейміз деген кезде, бұл жерде ғалымдардың арасында пікір талас бар. Бірінші пікір бойынша бұл күні айт намазы оқылмайды. Және де ертесі күнде айт намазы оқылмайды. Бұл имам Маликтің және де Абу Ханифаның пікірі болып есептеледі. Яғни олар бесін намазынан кейін келді, енді айт намазын оқимыз ба, оқымаймыз ба? Айт намазының уақыты шығып кетті ғой. Айт намазының уақыты фаджрдан, яғни таң намазынан бастап бесін уақытына дейін. Ал олар болатын болса, жаңа екі куәгер, Шауалдың айын көрдік деп келген екі куәгер қашан келді? Бесін намазынан келді. Не істейміз деген кезде, имам Малик пен Абу Ханифа рахимахумулла, бұлар айтады, бұл күні оразаны тоқтатамыз дейді, бірақ айт намазын оқымаймыз дейді. Айт намазының уақыты өтіп кетті. Ертең де оқымаймыз дейді. Себебі айт намазының уақыты өтіп кетті деп айтады. Ал имам Шафии және де Абу Юсуф, Абу Ханифа шәкірт, және де Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани, және Суфиян ас-Саури, және Лейс ибн Саад, бұлар айтады, нағыл деп айтады, осы күні айт намазы оқылмайды, бірақ ертесі күні айт намазын оқимыз деп айтады. Осы пікір, Аллаху әлім, осы пікір дұрысырақ, яғни Абу Юсуф пен Мухаммад ибн Хасанның пікірі осы жерде дұрысырақ. Енді бұл хадистен алынатын пайдалар, бұл хадистегі фиқи мәселелер, біз жаңа талқылаған хилафи мәселелер, ғалымдардың арасында келіспеушілік бар мәселелер. Енді бұл хадистен алынатын пайдаларға келетін болсақ, бұл хадистен алынатын бірінші пайда, шариғатта ай 29 күн болуы мүмкін. Жаңа айлық күнтізбемен, жаңа күн санақпен ай 29 күнге дейін бару мүмкін, 30 күнге дейін бару мүмкін. Және де бұл жерде, бұл хадистегі тағы да бір пайда, Алла субханала тағала
Ораза айын не нәрсемен байлаған? Жаңа айды, жаңа туылған айды көрумен байлаған. Немесе Шабан айының күндерін 30 айға толықтыру. Яғни бізде екі ғана жол бар. Немесе 29 Шабан күні біз айды көреміз, ораза бастаймыз. Көрмесек не істейміз? Шабан айын 30 күн толтырамыз да, содан кейін келесі күні оразаны бастаймыз, Рамазан айы бастаймыз деген пайда бар. Үшінші пайда, бұл хадистен алынатын үшінші пайда, бұл қағида. Біз алдында айтып кеткен қағида, бұл не? Ал-яқину ла язулу биш-шак деп айтады. Яғни яқин, айқын сенім күдікпен кетпейді. Яғни бір нәрсені біз айқын сеніммен осылай деп білетін болсақ, бұны күдікпен кетіруге болмайды. Сондықтан бұған мысал ретінде жаңағындай дәретті келтіруге болады. Яғни адам дәрет алдым дейді, ол айқын сенім дәреті бар. Бірақ есінде жоқ. Дәреті бұзылды ма, бұзылмады ма? Күдік қай жерде? Дәрет бұзылды ма, бұзылмады ма деген күдік. Сондықтан ол күдікті тастайды да, өзінің айқын сеніміне оралады. Ал оның айқын сенімі не нәрсеге дәлел болып тұр? Оның дәреті бар деген мәселеге. Немесе бір адам, мұсылман адам, бір жаман іс жасап қояды. Соны кейбір адамдар күпірлік деп ойлап қалуы мүмкін. Исламнан шығаратын. Адамның исламын жоққа шығаратын нәрсе деп ойлауы мүмкін. Сол кезде біз нағыл деп айтамыз, әл-яқин, бұл жерде не? Айқын сенім, бұл адам мұсылман деп айтамыз. Айқын сенім, бұл адам мұсылман. Күдік не нәрседе? Исламнан шықты ма, шықпады ма деген күдік. Біз осы жерде күдікті тастаймыз да, яқинге, айқын сенімге ораламыз. Бұл адам мұсылман екендігін қалдырып қоямыз деп айтады. Бұл осы қағида. Келесі пайда, бұл хадистен алынатын нәрсе аяттың тәфсірі. Алла субханала ва тағала нағыл деп айтады, «Фаман шахида минкуму шахра фалиясум» деп айтады. Кімде-кім Рамазан айының жаңа туған айын шахида деген, яғни көрсе, сол кезде оразасын бастасын деп айтқан Алла субханала ва тағала. Бұл хадисте осы аяттың тәфсірі бар. Қандай тәфсір? Көру, кімнің көруі, немесе өзінің көруі, немесе әр жеке адам көрсе ол айды, Рамазан айын, немесе сол көру туралы білу, біреу көргенін білу. Осы аяттың тәфсірі осы. Яғни әрбір адам көру керек емес сол нәрсені. Әрбір неше миллион адам бар, мұсылмандар, бәрі сол айды көру парыз емес. Бірақ бір топ адам көрсе жеткілікті деген сөз. Және соңғы пайда, бұл ораза айының алдында, Шабан айының соңғы күні, күдік күні деп айтамыз ғой, яумуш-шак. Сол күні ораза, яғни сол күні ертеңгі күн Рамазаннан болады ау деп қорқып, сол күні ораза ұстау болмайтындығына дәлел бар осы хадисте. Яғни Шабан 29 күні шығып, бізбен айдың арасында бұлт болса, немесе тұман болса, ертең Рамазан шығар деп ораза ұстау болмайтындығына дәлел бар бұл хадисте. Осы бірінші хадистің түсіндірмесі. Аллаху алам, ва саллаллаху аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин.